Қазақтың жайлы баспанасы киіз үйді жасау кез келгеннің қолынан келе бермейді. Тез құрылып, тез жиналатын құрылымы мен сән-салтанатынан ерекшелігін әлем ғалымдары да мойындап отыр. Түркістан облысында киіз үй жасап, ата дәстүрді жалғастырып отырған отбасы бар. Ықшам әрі жеңіл баспанаға шаруалар көп тапсырыс береді. Бесқұбыр ауылының тұрғыны Қарабай Құрбаев киіз үй жасаумен 2 жылдан бері айналысады. Айтуынша әкесі ер тоқым шауып, сандық жасаған шебер болыпты. Әке көрген Оқжанар демекші бірнеше жыл басқа кәсіптің басын қайырған ол, соңында ата кәсіпке бет бұрған. Үйінен шағын цех ашып, киіз үй жасауда. Қазір 5 адамды жұмыспен қамтып отыр. Тапсырыс жаман емес дейді. Бір 2 ай болды, Өскеменнен келіп, заказ беріп жатыр. 8 қанат деп. 20 үйге. Onu olsa 24 yıl köktemge dayındayım. Ana ağaç materyalı köktemde dayındayımız da biz. 2 yılda 120-150'de istedim ya. Ol tapsırsızlar. Adamlar aldı, bir öyle koşular alıp gidiyordu gözden. Dikandar alıp gidiyordu şaylan basını deyip, 7 saydan. Usta kiyiz üyde karagaş ben koktaldan jasaydı. Ağaçta aul turgundarından satıp aladı. Sebebi kiyiz üyge kajetti ağaş aulda kez gelgen üyde ösötün aytat. Bağasına kelisip keset. Сосын өзі қолдан жасаған мына пештің ішіне салып, бумен әбден қыздырады. Осыған су құйып ішіне, астан от жаққан кезде ішіне бу толады да ағашымыз жібейді. Игенге, майстырға оңай болады бізге. Парилкада так, 2 сағаттан 4 сағаттың арасында тұрады. Шыбығымыз жіңішке болса 2 сағат, сыл қалыңдау болса 4 сағат тұрғызамыз. Оны майстырғанда сынып кетпейді. Қазір ағаш кесетін түрлі қондырғылар бар, бірақ шебер киіз үйге қажетті ағаштың барлығын бірде-бір заманауи құрылғыларды қолданбай, өзі қолдан жасаған дүниелермен істейді. Шебер ағашты иіп майыстыратын құралдардың барлығын өзі дәнекерлеп қолдан жасаған. Мәселен, киіз үйдің шаңырағы осы жерде иіледі. Ал мынау уықтың басын иетін құрал. Будан шыққан жұмсақ ағаш осы жерде 3 күн тұрып әбден кебет. 3 күннен кейін уық дайын болады. Бисмилла. Мәселен, мына уық қазір дайын. Қазір кәсіпкер киіз үйдің тек сүйегін ғана жасайды. Енді ауыл аманаты жобасының 6-шы бағыты бойынша 2,5%-лық несие алып, барлық керек жарағымен дайын күйінде сатуды жоспарлап отыр. Оны келіншек іске асырмақ. Сөйтіп отбасылық кәсіп иелері киіз үйді демалыс орындары арқылы шетелдік туристерге көрсетіп, ұлттық құндылықтарымызды насихаттамақ. Мына осы ауылдағы қолөнер бар. Тігін тігетін, ойып оятын, құрақ құратын қызгеншектерді жинап, шағын цех ашып, толықтай осы киіз үйді жасап шығарып, әбзелдермен иә. Туризм орталықтарын ашып жатыр ғой. Таулы аймақтарда сол жерге таспен немен құрғанша біздің осы қазақ үйімізді кәдімгі қонақ үй қылып жасап көрсетсе, бұл керемет дүние болар еді. Жалпы Түркістан өңірінде киіз үй жасайтын бірнеше шебер бар. Олардың кейбірі биыл ауыл аманаты жобасының игілігін көрді. Жеңілдетілген несиеге құрал жабдықтарын жаңалады. Айта кетейік, биыл облыста ауыл аманаты жобасы аясында 19,8 миллиард теңгеге 3256 жоба қаржыландырылып, 3517 жұмыс орны ашылды. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, 24 KZ, Түркістан облысы.